Қазақстанды құтқарушылар Түркияға аттанды. Мемлекет басшысының тапсырмасымен 2 Ми-8 АМТ тікұшағы және 16 адамнан құралған жедел топ ондағы орман өртін сөндіруге көмектеседі. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Талғат Уәли мәлімдеді. Оның айтуынша жолға шыққан экипаж 3 мемлекетке тоқтап, олардың шекарасы арқылы Түркияның Мұғла қаласына жетеді. Құтқарушылардың жергілікті билікпен өзара іс-қимылын елшілік үйлестіреді, кейін еліміз өртенген аумақтарды қалпына келтіруге гуманитарлық көмек көрсетеді.